Димаша сочетается два очень интересных момента. Это ребенок, потому что, во-первых, он юн, по-настоящему юн, и он искренне всегда радуется, как ребенок. Он искренне радуется удачному дублю, искренне не радуется неудачному дублю, искренне хочет выжать из ситуации максимум. И это круто, это очень... И он такой светлый в этом моменте. И он всегда может и посмеяться, и прикольнуться, и прикольнуть тебя. И это кайфово, это детство. И это, мне кажется, очень уникально. А второе, что в нем, это перфекционизм. Это очень взрослая черта. Это когда, несмотря на свое детство, ты очень четко понимаешь, что ты создаешь музыку, которая откликается в тысячах сердец. И ты ответственен за то, что конкретно получается. Ты ответственен за то качество музыки. Ты ответственен за то, что люди вместе с тобой растут. И вот ребенок и абсолютно взрослый, ответственный перфекционист, артист — это настоящее сочетание Димаша. Это очень крутое сочетание. И он обожает свою родину, потому что каждый раз он очень трогательно, когда о Казахстане говорит. Мен өз басым өзімнің қазақ елінде дүниеге есік ашқандығыма ерекше мақтанамын, қуанамын. Әлі күнге дейін әлемнің қай түкпірінде тұрмасам да, мен ең алдымен қазақ өнер мектебін көріп өскен, қазақтың суын ішіп, балын жеген бала екендігіме ерекше мақтан тұтамын. Халқымыздың тарихына, халқымыздың болашағына, өскелең ұрпақ үшін қасық қаны қалғанша бізге мирас етіп қалдырған ата-бабаның мұрасына немқұрайлы қарамай, өзіміз бірлікте болып, тілімізді құрметтеп, халқымыздың қадір қасиетіне жетіп, бір-бірімізді сыйлап, әлемге құшақ жая қарсы алатындай әдемі деңгейде әдемі өмір сүруге жеткізсін. Бәріміз, мен өзімнің кішкентай кезден бергі арманым, барлық бауырларымыз, ағайындарымыз, ата-әжелеріміз, үйдің үлкендері, үйдің үлкені бар, қазыналы үй деп жатады ғой. Мен өз қазынымнан айырылғым келмейді. Бірақ ініме де тілекшімін, ініме де бергім келеді. Сол себептен інімен бірге, бауырлармен бірге, ата-анаммен бірге бір үлкен ошақ басында ұзақ ғұмыр кешсек қой деп армандаймын. Менің өмірлік ұстазым, менің кумирім, ол менің әкем алдымен, және де анам. Ассалаумағалейкум, құрметті аян. Сіздерге жалынды Қазақстаннан сәлем. Күніміз басталмай жатып, артымызда отырған менің ата-анам біздің қазақтың салт-дәстүрі бойынша бір белгі береді. Сол себептен біздің отбасымыз сол салт-дәстүрді ұстанып жүрген отбасылардың бірі. Ол кісілер өзімнің музыкаға деген ынтамды, махаббатымды көріп, бұл кісілер мамамның аяғының ауыратына қарамастан 5 жасынан бастап мамам мені күнде сол музыка мектебіне апаратын. 2 сағат тұрып, аяғында артрит бар болса да. Димаши!
Мама, қалайсың? Мама, 2 номинация бойынша 1-ші орын алдым. Жылама дейді. Не жыламадысың, мама? Жылай береді, ол кісілер үлкен. Мама, саған арнайын бұл жеңісі, мама. Давай, мама, сендерге арнайын бұл жеңісі. Апа екеуіңе. Әжем мені таң атқанша жылайды. Мама мені таң атқанша жылайды. Today I want to give these awards for my grandmothers. Оны жаңағыдай қамқор ғой, әрине міндетті түрде қамқор. Жаңағыдай Димаштың айтқаны екеуіне бұлжымайтын заң, ол міндетті түрде. Жаңағыдай екеуі де айтқанын орындап, міндетті түрде тыңдап тұрады. Мансур әсіресе ол көкесінің айтқан пікірі ол үшін ең шешімді пікір. Тіпті бізге сәл-сәл еркелеуі мүмкін, бірақ жаңағы көкесіне ол деген енді жаңағыдай қалтқысыз бұлжытпай бағынады. Ең алдымен көбісі ойлайды, Димаш осы жобаның финалына шығып, жеңіске жетіп жатыр деп, бірақ ол сіздер ойлағандай жеңіл бола қойған жоқ. Жалғызсырайды адам, ол қанша жерден қасында достарым болса да, бәрібір де туған жердің топырағы жібермейді. Оны мойындау керек. Тіл білмегендіктен бе, бәлкім бір шығармашылық кейде шабыттанбай қалатын кездерде болады, ондай күндерде болады. Сағын қалды қой сен бе? Қойшы үйінде бәрін алып кетіп қой. Күйше Димашын ауырып одан сай қайтып. Шетелге барып, бір үлкен островтарға барып сөйтіп демалады ғой. Менің ең үлкен демалысым ол Қазақстанда Ақтөбе деген қала бар. Ата-әжемнің қасында атамды бір құшақтап алып, әжемді бір иіскеп алып, аяғына жатсаң, сол үлкен релакс, сол үлкен тайский массажында, андай массажында керек емес одан. Адамдар айтады ғой, мысалы, жұлдыз ауруы болады, басылады деп. Ол басылмайды негізінде, сөздің шынында. Мен күнделікті өмірде, дәл бүгінгідей интервью беріп отырғандағыдай, әрқашанда жеп-жинақы, тіп-тіке, осындай байсалды ғана мінезде ғана болатын адам емеспін. Ол өтірік емес, шын. Көпшілігі мен ойлаған кезде тек осындай байып сөйлейтін, ойланып сөйлейтін Димашты елестетеді. Я, конечно, далеко не самый лучший и далеко не ангел, но я как-то стараюсь каждый день бороться с самим собой. Самый обычный казахский парень, у которого есть какие-то свои моральные принципы. Я бы не сказал бы, что я слишком такой чересчур простой. Я нормальный, да. Я обычный,
со своими минусами, со своими положительными моментами, сторонами характера. Хочется воспользоваться этим моментом и сказать о своих минусах. Они есть. Потому что я самый обычный пацан, самый обычный человек. У меня не такой уж потрясающий характер. Веду себя абсолютно, как и все пацаны, как и все ребята. Айқайлайтын бір жерінде ғана істейміз оны. Арада дейтін жерінде. Оны барабан и то басқаша қою керек оны. Қасына. 这么年轻的歌手对音乐的编曲、对音乐的驾驭能力有这么好的能力的，其实并不多。通过我们的交流，我们发现他的音乐一旦确定的风格，他是非常非常轴的，他会很纠结。但是我认为，真正可以把专业做好的人，一定是非常纠结的人。我觉得这样的人才有成功的可能性。 жақсы жері Димаш өте жігерлі жігіт. Ол көбіне тайсалау қоймайды. Өте ешкімге бетіне айтпауы мүмкін, бірақ алған бетіне қайтпайды ол. Біреудің пікіріне оған мойынсынып, содан мен мынадай екенмін деп тауыша қалу жоқ. Сағысынып, ондай сағысынбайтын жігіттердің қатарынан. Өзіне сенімді. Сол фальцетпен әуестеніп жүрген кезі мен енді тым жаңағы қатты соған көңіл бөлгенін қаламаймын, өйткені енді ол мына академиялық бағдарлама, соны не болғанда да ол тәмамдау керек қой. Содан мен колледжге кіріп жатқан кезде ол соны 3-ші қабаттағы біздің класста сол шыңғырып атады фальцетпен. Содан ол қайдан естейтінін білмеймін, қалай оған жететін. Сол менің кіргенімді біледі, бұл қалай келетінін соны бір сұрайым деп ұмытып кете берем. Содан мен кірген бойда бірден ана тоқтатылады, жаңа шыңғырған дауыс сөйтеді да. Екінші қабатқа көтерілген кезде андай жерден бүйтіп жаңағы Димаштың зытып бара жататынын көремін да, сонда енді мен сөйлейді деп сол ойлайтын болу керек. Айтқанмен жүретін, сенің айтқаныңнан шықпайтын баладан гөрі бір тәртіпсіздеу болғанын мен қалаймын өзімнің оқушыларымның, өйткені олардан болашақта бір нәрсе күтуге болады. Что я могу сказать о Димаше? У него на все есть свое мнение. И если ему что-то не нравится, он не будет этого делать, он не будет это надевать. Мне кажется, это здорово, что человек знает, что ему нужно, чего он хочет. Ешкімге ұқсамайды, ешкімді таңдамайды. Мына өнерге байланысты келген кезде ол енді үлкен кісілерді тыңдап сыйлайтынына ешқандай сөз жоқ. Бірақ енді ән айту жағына келгенде, әнді қалай жеткізу жағына келгенде өзінің көңіліне не жақын, тек соны ғана жасайды, соны ғана істейді. Енді үлкен кісілердің сен бүйтсейші, сөйтсейші деген әңгімесін тыңдайды әрине. Бірақ не болғанда да, қай нәрсенде тек өзіне ғана тән, тек Димашқа ғана тән бір форматта жасауға тырысады. Мен сол үшін оны өте сыйлаймын. Димаш оның алдында бірнеше күн бұрын дайындықтарын жасады. Концерттің дәл алдында ол көбіне дауыстың тыныштығын сақтайды. Я всегда так делаю, потому что перед выступлением, перед концертом я люблю оставаться один на один с самим собой, чтобы сконцентрироваться, думать о предстоящем концерте, чтобы собраться с мыслями. Перед концертом я стараюсь не болтать, не разговариваю. Бывает, что так иногда, в зависимости от состояния голосового аппарата, я иногда бывает, что полдня могу не разговаривать или день. Ол тіпті біздің өзімізбен телефонға жазып сөйлеседі. Сол сәтте ол бізге жауапты телефонға жазып барып береді. Ол енді концерттің үлкен дайындық, дәл концерттің алдында. Иногда по 2 часа. Для того, чтобы привести голос в форму, надо соблюдать какие-то режимы.
и давать концерты с песнями на большом диапазоне, это требует усилий, это требует подготовки, как и в физическом плане, так и в моральном плане. И поэтому я стараюсь себя сдерживать в общении. Әрине енді ұсыныстар түсті көптеген, бірақ дегенмен мен өзімді әнші есебінде алып жүргеннен кейін ең басты мамандығым әншілік, сонымен қатар қосымша композиторлық жұмыстар, сонымен қатар сценарий жазу секілді жұмыстар, музыканы продюсерлік қызметін атқару жұмыстар сияқты ол қосалқы қосымша жүреді. Бұлай ұсыныстарда негізі біраз ойланатын адаммын ұсыныстарға. Білмеймін енді. Білмеймін енді. Шақырып жатқанда мен оны біраз талқыға салатыным сөзсіз. Өйткені мен әр адам өзінің мамандығымен айналысу керек деген қағиданы ұстанатын адаммын. Бірақ десек те, мысалы, біздер кәсіби білім алған кезде колледж қабырғасында, университет қабырғасында біздер қосымша сабақ есебінде міндетті түрде актер шеберлігі сабағын оқыдық. Сол себептен білмеймін, енді ойланып көру керек. Бала кезден бері көз ашқалы ата-әжеміз ертегімен сусындатып өсірді. Содан кейін әдебиетке деген қызығушылығым артып, қазіргі таңда қолым қалт ете қалса, бір поэзия оқығанды ұнатамын. Әрбір әнші адам өзінің мамандығына тікелей байланысты болғандықтан, әдебиет саласына көз салып жүру керек деп ойлаймын. Өйткені біздер ән жазғызамыз, әнге сөз жазғызамыз. Ол сөз, ол ән деңгейі қандай деңгейде? Мысалы, терең мағыналы сөздер ма, әннің құрылымы қандай деңгейде? Осыған ерекше мән беру керек біз ойлаймын. Но если мы хотим в духовном плане развивать подрастающее поколение правильно, тогда надо говорить о настоящих достижениях, а не просто о каких-то хайповых моментах артистов. Надо говорить о науке, надо говорить о культуре в целом, надо говорить о литературе. Почему-то в современном мире среди молодежи не пользуются популярностью, например, деятели литературы тоже. Ну, это беда. Насчет характера. Характер у меня в основном проявляется во время работы. В жизни я дружелюбный. Мы такие расстроены. Потому что это обманули меня. Что обманули? Я же попросил спускаться. У нас эпизод, когда мы с ним зашли, скажем так, в зону конфликта, и мы не разговаривали 2 суток. На предварительном этапе мы говорили, нам же нужно было получить заказ, поэтому до этого мы говорили, ты будешь летать, ты будешь, я не знаю, будут ракеты, космос. А потом случились реалии. Обижаешься, ты что делаешь? Разговариваешь? Или что? Вообще я стараюсь вообще не высказываться. В себе? Да, Молча? в себе, и потом наступает Прорывает. момент, да, раз в год, наверное, раз в 2 года, потом А когда ты злишься, как это вот, как злится Димаш? Ты кричишь, машешь руками, я не знаю, бросаешь вещи, там, колотишь в стенку. Как ты злишься? Да, это очень страшно, лучше это не видеть. Страшно. Слушай, ну это даже, ты настолько сам по себе такой весь позитивный, приятный, я не могу представить, как ты злишься. Ну, поэтому Что? я особо не злюсь. Мат? Бывает для связки слов? Давайте перейдем к следующему вопросу.
Ну, прямые эфиры я не делаю по той причине, что... как включить? Да. Я не знаю как. Он не знал. Да. Просто я не сторонник того, чтобы артист постоянно выкладывал там какие-то моменты из своей личной жизни или еще сидел постоянно в прямых эфирах и постоянно говорил о чем-то. Но мне кажется, что артист, он должен делать творчество, выступать на сцене. Вот. Ну, я могу ошибаться, это субъективное мнение, да. Должно идти изнутри, прям ты должен хотеть это делать постоянно. Да. Но это никак не отменяет тот факт, что мне очень нравится с вами общаться, то, что я очень вас сильно люблю и благодарю вас постоянно всегда за поддержку, за ту оказанную честь. Да. Я просто не любитель прямых эфиров, вот и все. Расул мырзаға рахмет ету керек. Бұл кісі айтпаса, тікелей эфирге шығу дегендердің бәрі айдалада қалады. Сол ғой, мен айтамын, бұл прямой эфирге шығып тұру керек. Болмаса 5-10 минутқа болса да осылай бір шығып амандасып кетсе. Сіздер негізі кішкене жасымызға жетпей жатып қартайып кеттік пе бірдеңе болып кетті ғой негізі. Жаңағыда тікелей эфирге шығуды да білмедік екенбіз де жаңағыда. Сұрамыз ғой. Расул сіз бәрін жасап берейін деп осы. Расул жасап отыр да. Мынаны жаңарту керек, мына бағдарламаны деп ұшып кетіпті ғой. Бір жыл бұрын ғана келіпсің ғой соңғы рет тікелей эфирге деді ғой маған. Содан кейін бір жыл бұрын Инстаграмда обновлять еткен ғой. Оған не дейсіздер? Жоқ, мен кішкене уақытым болмай деген сол ғой енді. Инстаграмда қайта-қайта ашып қарап отырмын. Иә. Өнбейтініз ғой, өнбейтініз, иә? Келісесіз ғой? Әрине, келсем, жең деректе жазып отырайық. Я помню, однажды мы шли на запись ток-шоу, и по дороге мы встретили сотрудника, который кушал прямо в коридоре. И Димаш сказал нам, что очень хочет позвать этого сотрудника в нашу гостиную, чтобы тот мог нормально поесть. Вроде бы мелочь, но именно это показывает, что он очень теплый и искренний человек. Даже сахна бітеді, короче. Сахна. Жүріп бара жатқан кезде. Қап Димаш көрді да, соны сен ұстап қалып, құтқарып қалдың ба сені? Уақыт сені күтмес. Базар. Енді менің ойымша енді халықтың алдында жүргеннен кейін барынша адами тұрғыдан өскелең ұрпаққа артынан өсіп келе жатырған іні қарындастарыңа үлгі боларлықтай өзіңді бағып қағып дұрыс ұстауға тырысу керексің. Қанша жерден шаршасаң да саған деген ынтызарлығын танытып, ниетін, махаббатын танытып тұрған адамға сен оның көңіліне қаяу түсіріп, оған жекіп сөйлеп қалып, қатты сөйлеп қалуға сенің ол нәрсе құқығыңда емес, сенің құзырыңда емес. Сол себептен кім болсаң да адам болу керек қой жалпы бұл өмірде. Бәрекелді, Димаш.
Люблю их, люблю. Он очень хороший друг. Это первое. Наверное, важное. Очень хороший друг, очень хороший человек, человечный именно. То есть действительно большая редкость, когда человек может о тебе подумать в первую очередь, чем о себе. Ну, в наше время. Я не знаю, как сказать. В общем, мы его друзья. Мы не фанаты Димаша Кудайбергена, который вот на весь мир известен. Да? Мы знаем его с другой стороны. Мы просто знаем, какой он настоящий. И очень ценим это. Как тебя любят дети, а? Ну это же вообще. Да, я детей тоже обожаю. Взаимная любовь. Шынымен балажан өте, өйткені үйдегі туыстарымыздың тағы да басқа айналада көрші көлемнің балалар Димаштың астында үйіріліп жүреді. Біреуі мойнына мінеді, біреуі аяғына оратылып жүреді. Өзі сол балаларды жақсы көргеннен кейін сол балаларды тани ма, сондай енді негізді мейірімді бала ғой Димаш. Сосын жаңағы көп қақпағаннан кейін балаларды жақсы көретін болу керек. Димаш тек қана Мансур мен Раушанға ғана аға емес. Мына біздің көшеде қаншама бала бар. Қазірдің өзінде Димаш келеді ғой. Кәдімгі ізінен балалар деген шобырып жүреді. Сосын бір қызығы, жаңағы кішкентай балаларды кезек-кезек Димаш мойнына көтеріп алады да. Өзі ұзын ғой енді. Ана балалар енді бір үлкен биікке таудың басына шыққандай болады шығар деп ойлаймын. Сол әлі күнге дейін енді Димаш қанша әлемге танылып жатыр, бірақ соның бәрін өзі біздің көшеге келгенде ұмытып қалады. Сосын бір қызығы, мына біздің жан-жағымызда тұратын барлық үйде балалар бар ғой енді. Соның бәрін сол Димаш қалыптастырып кеткен деп ойлаймын. Өйткені Димаш шығады сорда, футболда сол бүкіл баланы ертіп. Былтыр келгенде мына бассейнге кеткен ғой. Бүкіл баланы шұбыртып алып, өзі жаңағы не болады ғой, үйректер болады, алдында балапандарын бастап баратады. Димаш қандай дегенде, Димаш өзіміздің Димаш қой, өзіміз білетін. Үлкеннің алдын кесіп өтпейтін, қарапайымдылығымен ерекшеленетін. Мен ойлаймын сол бір тамаша әнші былай айтқан екен. Ол кісіге бір журналистер келіп сұрайды: сіз осындай 40-50 жыл қатарынан үлкен ірі жұлдызсыз.
қиын емес па дейді, осындай ұзақ уақыт қатарынан жұлдыз болған қиын емес па деп сұрайды. Сол кезде ол кісі жауап береді, өте қиын дейді. Шаршаған жоқсыз ба деп сұрайды журналист. Қатты шаршайсың дейді да. Әрине қиналасың, қатты шаршайсың дейді да. Егер де сен өзіңді жұлдызбын деп санап жүретін болсаң дейді. You're like a really big singer, a really big star worldwide. You know, stars, in my mind, I think we're just, how to say, we're all humans, stars on the sky. Yes. Yeah, definitely, I agree. But I mean, you can't deny the popularity that you have in the world. And I mean, in Serbia, we are like very musical people. Yeah, of course. Yeah, we like music very much, but we don't have a chance to hear someone like you. I mean, there's no one like you probably, but maybe you have better than me, brother. You need to try to search more. Поскольку я начала нашу беседу именно с фанатов, которых у вас более 2 миллиардов, ну просто если вдуматься в эту цифру, это какая-то часть планеты, населения планеты, то есть, наверное, 1/3, как минимум. Ну, насчет 2 миллиардов, конечно, я далеко в этом не уверен. Ну, в интернете. В интернете еще пишут, что я лучший голос планеты тоже, так что а это вы не тоже... согласны? Нет, не согласен, конечно. Это из-за скромности? Нет, я просто слишком объективно на такие вещи смотрю. Да. Тогда мне было очень интересно, я постоянно заходил, смотрел, и мне было очень важно воочию увидеть, как люди реагируют на мои выступления. Потом, не знаю, плохо ли это или хорошо, когда тебя очень много хвалят, ты начинаешь в какой-то момент верить в это. Все мы люди, в любом случае. В какой-то определенный момент ты начинаешь верить в то, что ты прям вау, мега крутой. Совершенству нет предела. Поэтому в этот момент я просто хочу поблагодарить всех реакционеров, всех людей, которые делают реакции на мои видео. Мне очень приятно. Но раньше я чаще заглядывал к ним. Сейчас уже начал реже смотреть. Я прекрасно понимаю, что со мной происходит, что происходит в моей жизни, кто я. Но возвышать себя я себе не позволю. В этом плане образцом для меня выступают, вот, опять же, мои родители, мой учитель Марат Ожабаевич Атимов. И глядя на них, я просто понял то, что я не имею права возвышать себя там. Өзгеріп кетпесе екен деген тілектер айтылып жатады халық арасында. Мен білетін Димаш болса, ол ешқашан өзгермейді, осы қалпында қалады деген сенімдемін. Омар Хайямның бір жақсы айтқан сөзі бар. Орысша оқығам, бұл цитатаны. Не завидуйте тем, кто удачлив и богат, ведь с рассветом всегда наступает закат дейді. Сол себептен мына қазіргі таңда менің өмірімде болып жатқан қызықты сәттер деп айтайын. Әртістік өмір. Ол сөздің шынына келгенде бір уақытша нәрсе. Күндердің бір күнінде мен де сахнадан түсіп, көрермендердің қатарына отырам. Сол көрермендер қатарына отырған сәтте қасымдағы бұрын араласқан, бірге жүрген бауырларым немесе танымайтын көрермендер менімен жылы сөйлесу керек, мен оларға тік қарай білу керекпін. Джеки Чан болсын, Бачери болсын, Лара Фейбиан болсын, тағы басқасында болсын. Америкада, Европада, Қытайда қаншалармен кездестім. Сол өзімнің ең сүйікті әртістерім өмірде өте қарапайым болып шықты.
осынау ұлы тұлғалар, тіпті тірі аңызға айналып кеткен әртістер ғой ол кісілер. Мысалы әлемдегі ең танымал әртістер, шын жұлдыздар, ол кісілерді жұлдыздар деп айтуға болады. Солардың өздері әдептену озбай, дарақылыққа салынбай, адами қасиеттер деген ұғымды жүрегінен жоғалтпай сөйтіп келе жатқандығы маған бір ерекше үлгі. Жалпы осы кезге дейін мен талай өнер жұлдыздарын көрдім. Менің байқаған нәрсем, адам талантты болған сайын қарапайым болады екен. Солардың қатарында қазір Димаш, мен сол үшін өте қуанамын. Я по своей природе больше, наверное, творческий деятель, нежели чем представитель шоу-бизнеса. Мне вообще никогда не нравился шоу-бизнес. Честно говоря, никогда не нравился. Но я безгранично влюблен в музыку. В современном мире сейчас просто одно без другого не может существовать, поэтому я просто начал больше в этом деле разбираться. Но шоу-бизнес это just business, это just work. Я считаю, что если ты хочешь стать большим профессионалом своего дела, ты не должен возгордиться. Ты должен оставаться таким же человеком, который просто любит свое дело, и вот и все. В современном шоу-бизнесе, в современном мире шоу-бизнеса все так устроено, что артисты сейчас должны показывать свои благотворительные деяния. Я, честно сказать, я не сторонник всего этого, всего того, что артист должен показывать и так далее. Это такой некий чат, где ты инвестируешь туда, понимаете? Это не для пиара. Это не для того, чтобы показаться там каким-то там благородным, благодарным, супер-пупер чуваком. Отчасти о моих каких-то там благотворительных проектах узнают люди и распространяют эту информацию. Конечно, они хотят, чтобы о таких делах люди знали. Я им тоже благодарен. Вот. А в принципе, я не люблю афишировать благотворительность. Я немного, не знаю, как-то по-другому отношусь. Но современные законы шоу-бизнеса, они требуют другого. Поэтому некоторые, наверное, наши проекты благотворительные, они все-таки будут высвечиваться у вас на новостных лентах. Поэтому вот. Сол себептен осы жерде мынадай ой түйінділеді. Әрбір нәрсе жақсы болсын, жаман болсын, ол өмірдегі бір сәт. Біз бәріміз осы өмірге адам болу үшін келдік, ең алдымен. Әнші болу үшін емес, мұғалім болу үшін емес, біз адам болу үшін келдік. Ең алдымен адами қасиеттерді, рухани құндылықтарды байыппен сақтап қалу біздің ең басты парызымыз деп ойлаймын. Өйткені барынша өз-өзім жерге түсіріп жүрмін. Ең алдымен қазіргі таңда әртістің бақытын көріп, әр елде сахналарда өнер көрсетіп жүргендігім, ол ең алдымен менің ұстаздарымның арқасы, сол кісілердің еңбегінің жемісін өзім көріп жатырмын. Менің қымбатты диірсарым, менің жүрегімді жаулаған диірсарым, сіздерге мың қарте рахмет. Осы күнді мен бала кезден бері армандадым. Қазақша американ төрінде үлкен стадионда ән айтсам деп армандадым. Сол арманыма қол жеткізуіме себепкер болған бүгінгі концерттің барлық көрермендеріне үлкен рахмет. Бывает так, что люди к этому идут
всю жизнь. И некоторых получается, а некоторые, несмотря на то, что они очень талантливые, или несмотря на то, что они очень упорно трудились, но не получается у них. И мне в этом плане повезло. Я благодарен судьбе за то, что у меня сейчас есть концерты. Это огромное счастье. Мен өзімді өте бақытты жан санаймын. Өте шүкіршілік етемін. Өйткені мен әрбір қадамым, әрбір талмай тынбай жасап жатқан еңбегім маған үлкен ләззат әкеліп жатыр. А любимый есть? Это никого не касается, это моя личная тема. Вот так вот. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо. Ты влюблен, ты в отношениях, может быть, ты женат, у тебя где-то есть жена и куча детей. Понимаешь, об этом никто ничего не знает. Да, потому что я об этом не люблю говорить, потому что это моя личная жизнь, и это никого не касается. Почему ты вот свою личную жизнь скрываешь? С чем это связано? Почему ты не хочешь об этом говорить? Не знаю. На душе так спокойнее. И я пока холостой. Да. Сердце твое свободно. Да. Поклонницы могут рассчитывать. Да, рассчитывайте до конца. Вы прилагаете какие-то специальные усилия, чтобы ваша личная жизнь не сплеталась с публичной? Или вот как получится? Нет, не как получится, а лично я сторонник того, чтобы личная жизнь оставалась личной, да. Потому что я не хочу в будущем там, показывать свою жену. А вдруг она окажется публичным человеком? Ну, скажем, коллегой по сцене. Если она изначально будет публичным человеком, то тогда это другой вопрос. Но я не хочу просто так показывать свою жену, потому что мне захотелось ее показать там. Я не хочу, я не хочу, чтобы мою жену обсуждали. Я не хочу в будущем своих детей показывать. Зачем? Ну, есть мое творчество, есть я, есть мои концерты, вот. Больше не надо. Все равно что-то должно оставаться личное. Родители, наверное, скорее всего, знают, что я отвечу, поэтому особо так аккуратно так пару раз. Намекнули. Пару раз, но, наверное, даже. Нет, они мне доверяют, они хотят, чтобы этот шаг у меня был сделан осознанно. И я считаю, что нельзя жениться с бухты-барахты просто так, просто потому, что тебе 25. Надо прийти к этому, надо до этого осознать, постичь, и все будет в будущем. Не знаю, иногда бывает так, что у тебя есть какие-то критерии, какие-то требования. Иногда бывает так, что ты можешь влюбиться вообще в другую девушку. И поэтому все будет по воле Аллаха и по велению сердца. Так что насчет свадьбы еще рано говорить вообще. Нет, я в ночном клубе только 2-3 раза в жизни был. Ну, допустим, я могу выбраться ночью там погулять, и для этого я зову своих друзей, и мы тупо проводим время у меня дома, или там играем в PlayStation с друзьями, или тупо сидим в машине и общаемся, или по городу катаемся.
А так, чтобы в шумных местах вот так сидеть, это... Ну, у меня все друзья музыканты, и мы не любим, когда вот саунд отстраивают так, чтобы там по ушам било. Ну, в клубах. Ну, невозможно там, конечно. Негізі мен шоу-бизнес дегенді ұнатпаймын деп ойлайсың. Әртіс адам ол теледидар алдында отырған кісілер үшін үлгі тұтатын адам. Олар әндерімізді ұнатады. Әндерімізді ұнатқаннан кейін ұқсағысы келеді, еліктейді әртіске. Сол жерінде тәрбиелік мәні болатындай нәрсе істеуге ұмтылу керек деп ойлаймын мен өзім. Мен өз ойым солай. Әр адам жақсы сөз естігісі келеді. Сен тамашасың, сен жақсысың, сен таланттысың, сен әдемі деп жатсаң, ал әнші адам үшін ол әлбетте екі есе талап етілетіндігін деп ойлаймын. Өйткені осы сөздерді ести отырып, адам шығармашылық бақытта бір тағы да екінші демі ашылып, қанат бітіп тағы да. Одан сайын шындыға түседі. И почему-то в последнее время я часто начал задумываться о том, что профессия певцов, артистов, актеров слишком, по-моему, переоценена. Потому что во всех новостных порталах, во всех новостных пабликах пишут о жизни артистов. Но такое ощущение складывается, как будто кроме артистов вообще на этой планете никто не живет. А как же айтишники? Спортсмены, хорошо, да. Ну а как же научные деятели? Очень много талантливых, молодых, перспективных деятелей науки будущих. Вы считаете, они обделены вниманием? Немного. Понимаете, я считаю, что артист — это такой же человек, как и представитель другой профессии. Почему бы учителям не гордиться тем, что они имеют колоссальное, огромное знание? Почему-то представители других профессий держат себя намного проще. И он безумно популярен, вмиг стал. Несмотря на это, он остался человечным очень искренним. И вот это важно сохранить. Это очень хотелось бы, чтобы сохранилось, потому что это такая большая сила, она обезоруживает людей. Когда даже тебе хотят сделать что-то плохое, но ты на это не реагируешь, а даришь обратно тепло, ты побеждаешь всегда. Вот у Димаша есть этот цвет, он у него в сердце, в глазах, в голосе. И я хочу, чтобы он оставался ребенком внутри себя, чтобы он верил в то, что он может преодолеть все добро. Жыл өткен сайын тәжірибе қосылады. Өмірге деген көзқарас өзгереді. Адамның философиялық құлықтары ауысуы мүмкін. Сол себептен өмірінің әр кезеңінде жанынан табылып жатырған барша тыңдармандарға үлкен рахмет айтқым келеді. Жалын отым ойнап тұрған кезде, мүмкіншілігім бар кезде, өмірлік миссияларының бірі ол ән айту. Менің өмірім ол музыка. Сол себептен барынша тырмысып, тырысып бағып жүрген адамбыз.